Selamatsız mı? Ne var bağırım menüde? Menüde bugün 8 ən var. Kaysın tandaysız? Kanday ən dur? Ənderdin ər türlüsü var. Üşüü mahabat turalı. Ekeuü tuğan jer otan turalı. Jäne arğaray şetel ənderinen. Kaysın sizge aket birin? Son bärin görse bola mı? Bu bağdarlama osı için arnalgan kaver show. 8 ән орындалат. Хабар телеарнасында. Бүгін сенбі. Кавер шоу, құрмет достар. Біз бастаймыз. Кавер шоу. Әдеттегідей, біздің бағдарламамыздың бас сарапшысы Мейрамбек Беспаев. Мен жалпы осы кавер шоуға келгелі не бір жылтыр костюмдерді киіп жатырмын, очки де тағып жатырмын. Бір кішкене өзгеріс өзімге де бір ұсынып жатырмын. Бүгінгі бағдарламаға не тілейсіз, бас сарапшы? Алайда, тағы да. Ассаламу алейкум, қайырлы кеш. Жалпы музыка адам баласына өмірді сүйуге, жалпы ғашық болуға итермелейтін үлкен ғаламат күш. Сол ғаламат күштің ортасында жүрген ең майдалмандар бүгін өнер көрсетеді. Бүгін әр түрлі жанрда сіздерге әндерін, тамаша әндерін ұсынбақшы. Жақсылап тамашалай, жақсылап концерт көрейік. Иә, достар, кавер шоу. Мейрамбек Беспаев, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері. Дөрлетіңіз. Құрметті достар, кавер шоу баршамыз енді білеміз. Бәлкім бір енді 19 миллион халық бар. Бір болмаса бірі алғашқы рет бәлкім көріп отырған шығар. Естеріңізге сала кетейік. 8 ән орындалады. 4 әнші. Сарапшыларымыз бар, бұл кісілер баға бермейді, тек әр әнге өздерінің пікірлерін ғана айтып отырады, ал көрермен дауыс береміз. Мейрамбек мырза, бүгінгі қонақтарыңыз таныстырып жіберсеңіз. Біздің Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері, сұлу да сымбатты әншіміз Жеңіс Ысқақова. Жеңіс Ысқақова ханымды көріп отырғаныңыз өте қуаныштымыз. Жеңіс ханым, сіз бар жерде шоу бар. Иә, бұл кісі бар жерде шоу бар. Енді бүгін тағы да... Енді шоудың шоуын айтып жіберейін дейсіз ғой. Бұл кісі шынында да жай жүрген кезде сахна болсын, сахнаның сыртында болсын, бәрімізді әзілге, күлкіге қарық қылып жүретін әнші композитор, ақ көңіл, сондай бір тамаша біздің досымыз бар. Осы ән әлемінде өзінің ерекше, ешкімге ұқсамайтын өрнегі бар. Ол біздің Нұрлан Еспанов. Қошемет, құрметті достар, Нұрлан Еспанов. Маған кегізеңіз бір звандайтыны бар. Тұрсынбек, қабарлассай, менде идея көп қой. Мен тіпті бар ғой, ботинкамның бауын бейт байлайын деп атсам, идеям төгіліп қалып атыр ғой, дейді жаңағы. Бағдарлама барысында әлі айта жатармыз. Нұрлан Еспанов, қош келдіңіз. Нұрланды көргенімізге қуаныштымыз. Тағы да бір қонағымыз, біздің досымыз. Жалпы әдебиет әлемінде болса да, бұл кісінің білімі жан жақты. Терең ойлай білетін, музыканы да түсіне білетін, өзі әнші болмаса да, бірақ талай әншілерге мықты-мықты сөз жазып, поэзиясымен жоғары биік деңгейде көрініп жүрген ақын дарын сыйлығының иегері Ақберен Елгезек. Ақберен мырза, қош келдіңіз. Жақсы, құрметті достар, сарапшылармен таныстық. Ал енді ойлайтын болса, бүгінгі бағдарламамыздың 4 қатысушымен таныс болыңыздар. Барлығымыздың ойымызда бүгін кімдер кавер нұсқасында әндерді шырқайды екен деген баршамыздың ойымыз бар. Мен қазір ортаға бірінші қатысушымыз. Ұлан ғасыр Қами, қарсы алыңыздар. Менің шаулаған қызыл раушан, бақытқа сені бағдарым қызым болсан, өзіңе арайлым. Көргеніме қуаныштымын. Ассаламу алейкум барлықтарыңызға.
Өйткені неге айтып тұрым? Өйткені әніңді жақсы білеміз. Бір кегізді бір әндері болады. Кім орындаушысы? Қашан көреді екенбіз деп. Қалың қалай? Алла шүкір жақсы. Өте керемет, дауысың да жақсы. Жайтеп бүгін бағдарламада жазсың ғой. Кавердің сенің орындауыңдағы бір керемет нұсқаларын көреміз деген ойдамыз. Рахмет. Қош келдің, төрлет. Ұлан ғасыр. Келесі қатысушымыз, құрмет достар, Зарина Омарова. Мендегі Зарина ренжімеш кезінде. Мен әлі де осы әнім менің репертуарымда бар. Арасында тығылып айтам. Зарина Омарова! Қош келдіңіз, Зарина, төрлетіңіз. Келесі қатысушымызында біз ән баршамыз білеміз. Мұхтар Ханзада! Кет! Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талса да, жолқынып бір бейлейік шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талса да, жолқынып бір бейлейік шаң шығарып ортада. Қандай керемет ән негізі бар ғой, мына осы әнді өз басым жақсы көрем бар ғой. Қош келдің, төрлет. Төртінші бүгінгі бағдарламамыздың қатысушысы баршамыздың сүйікті әншіміз Төреғали Төрәлі қарсы алыңыздар. Төреғали Төрәлі, құрметті достар, бүгінгі кавер шоу бағдарламасында Төреғали, жалпы сенің қай әніңді болса да біз баршамыз шын жүрекпен қабылдаймыз. Әр әніңді қалай айтсам, сенің талғамың әнге деген өте жоғары. Бүгінде кавер шоуда өте бір жоғарғы деңгейдегі кавер әнді еститінімізге мен сенімдімін. Көп рахмет. Ассалаумағалейкум, ардақты болған, құрметті болған ағайын. Нұрлы болған, мүбәрәк болған жүздеріңізді көргеніме шын жүректен қуаныштымын. Ал бағдарлама құтты болсын. Көп рахмет сенің атып жатқандарыңызға. Енді үмітті ақтаймыз деп ойлаймыз. Төреғали Төрәлі. Кавер шоу бағдарламасында Төреғалиді бүгін жаңа образда көріп отырмыз. Біз бастаймыз. Кет! Кавер шоу! Төрт орындаушы, сегіз ән. Ал бірінші қатысушымыз, құрметті достар, Ұлан ғасыр Қами. Ұлан ғасыр, бір эстрадаға келгенде осы бағдарламада не бір аттар естіп жатырмыз? Сенде өзінің сахналық есімің жоқ бет? Енді атымды атам қойған екен Ұлан ғасыр деп. Мен өзім 99 жылғымын. Жаңа ғасыр келе жатыр деп, жаңа ғасырдың ұланы болсын деп. Енді ештеңесін өзгертіп керек жоқ деп ойлаймын. Ұлан ғасыр деген ат өзіме ұнайды. Дұрыс. Өте тамаша. Ұлан ғасыр. Бүгінгі кавер шоудағы алғашқы әнді өзің орындайын деп тұрсың. Алғашқы әніңіз қандай? Енді бүгін кавер шоу бағдарламасына бірінші шырғайтын әнім осы Төреғали Төрәлі ағамыздың Бір түрлі қыз әні. Осы ән бұрыннан өзіме шыққалы бері ұнайды. Әлі де тыңдаймын. Төреғали Төрәлі ағамыздың алдында орындау бағыты бұйырып отыр екен, сіздерге де ұнайды деген ойдамын. Алдымен тыңдап көрейік Төреғалидің өзінің нұсқасында. Экранға назар аударсақ.
Көңілі көз екен, мың түрлі құбылған, бір түрлі қыз екен, қиялы жүз екен, мен оны түзеттім. Бір түрлі болса да, сүйкімді қыз екен. Бүгінгі бағдарламамызды алғашқы әннен бастады. Төреғали Төреәлінің алдында өзінің орындағандай айтып берген секілді деп ойлаймын. Өзің айттың жаңа да, арманым осы әнді орындау еді деп. Арманың орындалғаны секілді деп ойлаймын. Дәл солай айттың. Рахмет. Ақберен мырза, сіз қалай айтар едіңіз? Ұлан ғасырдың айтқанынан актерлікті де көріп отырмын, әншілікті де көріп отырмын. Өз-өзіне сенімдікті де көріп отырмын. Және бұл кавер екенін бір жерден айтуға болады. Мысалы үшін Төреғалидің жаңағы видеосында бұл кішкене сақайып қалған жігіт, ана қызға арбап, алдап, тәжірибемен айтып тұр да, а мына жерде кіжініп айтып тұр Ұлан ғасыр. Күшпен алам деп тұр. Жастық жалмен алам деп тұр. Сонда мен үшін кавер бұл. Жақсы, Жеңіс ханым. Ал енді Ұлан ғасыр, өзің есімің ерекше жігіт екенсің, өзің мәнерің де ерекше. Расында да мынау сенің бағытың, менің жас кезімдегі бағыт, дискі мәнерінде, е? Сондықтан да мен кавирді көрдім. Расында да сенде актерлік болды, жаңа бүйтіп кішініп, жастық, жаңа өзіне сенімділік, және де бие, барлығы бір сол 80-ші жылғы стилге келді. Төреғалидің айту мәнерінің қасында болды. Бірақ аранжировка, өзінің ұстауы, биі, былай жақсы кавер болды. Кавер, мен ойлап отырмын енді, Алла бұйырса, бұл Төреғалидің әніне тағы да бір жаңа дем берді. Жаңа леп берді. Иә, бұл жерде орындауда мен байқаған каверім Төреғали орындаған кезде жаңа Танун фон там танун тикөм там мен саған өсім мен деп тұрады ғой. Бұл жерде бұл жігіт биін керемет өзгертті негізі. Басқаша бір басқа би қосқан секілді. Ал Нұрлан мырза, мен айтайын, осы Ұлан ғасырды мен осы жақында ғана таңдым. Бір үлкен бағдарламаға бардық, сонда естіттім мен бұның ақын болғанын көрдім. Кішкентай кезінде домбыра ұстап кіріп, екі кішкентай бала айтысқанын көрдім. Мен өзім мырза болдым. Негізі енді мынау айттым ғой, домбыра тартып жүріп эстрадаға өту оңай емес. Төреғали бұлан жеткізіп қойған ғой, халықтың махаббатына ие болу, әнді халықтың жүрегіне өткізу деген оңай дүние емес. Төреғали өткізіп берді, жігіттер жаңа дем берді, мен өзім мырзамын. Бірақ енді шынымды айтайын енді, бұны мен кавер деп айта алмаймын. Но кавер емес енді, көрдіңіздер ғой, біздің Bad Boys Blue, баяғы Modern Talking қайтып келіп отыр ғой жаңалдегі, көрдіңіздер ғой, иә? Сол себепті жаңа дем берілді да әнге. Бірақ енді қалай айтсам болады, бұл кавер болмаса да маған ұнады негізі. Бұл диско орындауы ерекше, ерекше болды. Иә, өйткені әрине әр орындаушының орындауында әр ән әр қашан ерекше орындалады. Мен қазір осы жерде Нұрлан мырза Төреғалиға қарай бұрылғым келіп тұр. Төреғали, осы әнді ары қарай орындауға рұқсат бересің бе? Әлбетте. Осындай мүмкіншіліктерді тудырып жатқан, армандарға қол жеткізуге мұрындық болып, себепкер болып жатқан кавер шоу бағдарламасына доғыл шапалақ. Енді бұл ән деген жақсы ән болса бәрімізге ортақ. Ұлан ғасыр өзі жаңа ағаларым айтып жатыр ғой, актерлығы да бүкіл өнері көрініп тұр деп, негізі өнер алды қызыл тіл деп ата бабамыз бекер айтпайды. Айтыстан шыққан әншілердің ешқандай осалы жоқ деп ойлаймын. Айтыстың ақтаңгері Дидар Хамиев деген менің досым бар, соның туған бауыры Ұлан ғасыр. Менің де туған бауырым, эстрада әлеміне қош келесің. Ән тамаша. Бай жекпе-жек деген бағдарлама болған кезде бір бірімізге ән сыйлайтын едік. Осы ән саған сыйладым бауырым. Рахмет. Міне, өзің де бала айттың, арманым еттік. Алдың ғой, алып бердім бе? Көп рахмет. Мейрамбек Беспай, өзіңіз не айтасыз? Дұрыс, жақында ғана байқап жүрміз, бұл бауырымыздың әндеріне бүкіл ел билеп жатыр.
жан-жактан естіп қаламыз, құлағымыз шалып қалады. Өзінің сол стиліне алып келген, өзінің әлеміне алып келген мына әнді бұл жерде кавер болды деп есептеймін мен. Өте тамаша, құрмет достар! Қошеметтеріңіз жарайсын. Керемет. Ең бастысы, әнді алдың. Енді сен де орындайсың, төреш те орындайды. Бұл ән енді екі жақтан шығады. Ертен үш жақтан шығып, ласквый май болып кетуі мүмкін. Сенің әндерің Төреғали. Қошемет, құрмет достар! Астың дәмін келдірген тұздан айналайын. Кавер шоудың сәнін келдірген жарнамадан айналайын. Жарнама. Хабар телеарнасында кавер шоу біз жалғастырамыз. Келесі қатысушымыз бізде, құрмет достар, Зарина Омарова. Зарина, алғашқы әніңіз. Алғашқы әнім ерекше ән «Зымыран». Зымыран? Иә. Мирас Жүгінісовтың. Енді жастардың қазіргі ізденістері өте ұнайды өзіме. Және де бір ерекшеліктері бар өздерінің. Мирастың да бір соңғы әндерінің бірі деймін де, қазір соңғы шығарып. Хит әні. Хит әні. Сол әнді басқаша нұсқада істеп көрдім. Құрметті достар, алдымен енді алғашқы нұсқасын тыңдайық Мирастың орындауында. Экранға назар аударсақ. Қолымнан ұстап, ұшам десең алысқа, сезім зымыран, қолаштайды ғарышқа. Дәл осы тоста, жақын демес алыста, болғаннан соң ғашып, қолымнан ұсташы, қолымнан ұсташы. Ağlasın, sezen zamanı.
Зарина Омарова, құрметті достар. Зымыран әнімен Зарина. Нәзіктік дауысында бір керемет орындаған кезде бір басқаша нұсқасын көрді деген сарапшы сіздер ғой. Тұрсынбек Тина Чорнар. Тина Чорнар ұқсап кетті мен. Мен дәл таптым ау деймін негізі. Соның жасына келгенше бар ғой, дәл өсіп сахнада жүретін қыз ғой бұл. Мен қалай айттым негізі. Бірінші неге өте дұрыс айттыңыз? Негізі жеңіс айтсын. Мен жеңістен кейін сөйлейін деп отырмын мен. Жеңіс үлкен ғой енді. Жеңіс ханым, сізден бастайық. Жалпы мен Заринаны кішкентай кезінен білемін ғой. Дауысының өзінің бір нәзік үні бар. Өнебе жаңа маған әлі кішкентай, сол кішкентай Зарина сияқты. Бүгін мен басқа Заринаны көрдім. Вамп Заринаны көрдім. Жаңалық болды. Жаңалық болды. Мына Зымыран деген ән, мына аранжировкасы, орындауы Зымыранға келіп тұр. Мен өзі Қызылорданың қызымын. Ана Зымыран ұшқанда ертеңіне кәдімгідей Байқоңырдан Зымыран ұшқанда ертеңіне дауыл болады. Кәдімгідей ауа райы өзгереді. Қазір Заринаның орындауы сол Зымыран ұшқандай болды. Рахмет. Қандай керемет теңеу. Шынымен мына жерде атмосфера өзгерді. Зарина енді ашқан мына әнді, қалай рок енді табиғатын бере білген. Зарина, саған көп рахмет. Мына жерде біраз отырған көрермен де риза болды деп ойлаймын. Нұрлан, сіз не айтасыз? Негіз бар ғой, кавер шоу деген, мен айтып өтейін сіздерге. Кавер біз жақсы түсінеміз ғой, негіз маэстрада жүргеннен кейін. Ол әнін өзгертпейсің, стилін 100%-ға өзгерту ғой. Әнін 100%-ға стилін өзгерту. Сіздер дұрыс түсіндіңіздер, мен басында басталған кезде ойлаған жоқпын. Дәл солай бола ма дедім да, Мейрамбек. Мінекей көрдіңіздер, мынау Зымыран деген әнді бүгін жаңаша, иә, кавер қылып, мінекей Зарина орындап жатыр. Мынау енді ерекше. Өте өте керемет. Негізі Зарина алдағы уақытта да осы стильдегі бір әндерді орындау керек секілді. Ал Ақберен ақын, Ақберен ағамыз не айтар екен? Кавер шоу арқылы бұл Зымыран одан ары танымал болады деп ойлаймын. Және бұл екі буынды байланыстырған орындау болды. Бұл біздің буынның мына жастарға берген жауабы болды. О, дәл таптың. Не қалды? Өйткені қалай дедің? Біздің буынның жастарға берген жауабы болды. Былай ғой. Дәл таптыңыз. Мынандай ғой, өзіміз жас болдық қой, қазір қартайып тұрған жоқпыз. Бізде кезінде біз қазір жаңа дүниені төңкереміз, мына дүниені керемет қыламыз деп сөйтіп талай келдік қой. Ол дұрыс, прогресске керек. Қазіргі жастардың көбісі біздің әншілерді, болмаса ақындарды, басшыларды айтады. Мыналардың бәрі орта ғасырда қалып қойған бәлен түген деп. Бірақ мына Зымыран, Зарина айтқан Зымыраны түп нұсқадан да мықты болып тұр ғой. Мына иә, сосын қандай экспрессиямен шықты, ана образы қандай, бұл ана сахнаның мәдениетін білетін профессионал екенін көрсетті. Образ да керемет, негізі бар ғой. Керемет. Мен көзіме жас келіп қалды, негізі бар ғой. Баяғы мен сүсікеншілерді көргендей болдым негізі. Жоқ, мен жаңа Зарина ән айтып жатқан кезде айттым ғой, менің көз алдымда кішкентай Зарина, нәзік Зарина, тек жаңа ұяң Зарина майысып жүрген, ал мына жерде вамп Зарина шықты. Жастарға күн бермейтін Зарина сияқты. Бұрынғы Заринаның махаббаты осындай қылып айтатын еді. Қазір сүйсең сүй, сүймесең ғой деп тұр да. Иә достар, бұл өйткені кавер шоу, кавер шоу, кавер осымен. Өйткені бүгін біз Заринаны басқа қырынан таныған секілдіміз. Зарина Омарова, құрметті достар, төрлетіңіз. Құрметті достар, иә, дауыс беретін көрермен, сарапшыларымыз өздерінің пікірлерін әдемі білдіріп жатыр. Ал біз үшінші бүгінгі осы кавер шоу бағдарламасының қатысушысы, осының алдында енді баршамызға танымал шаршама тек шаршама дыңғы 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 да. Бүгін Мұхтар, қандай ән? Бүгін Сейфуллин Жылбарыс ағамыздың әнімен сөзінде жазылған «Сен туралы» деген әдемі ән алып келдім. Соны орындап берейін деп. Жақсы, біз енді Сейфуллин мырзаның орындауындағы алғашқы нұсқасын тыңдайық. Экранға назар аударсақ. Әлі талай талай таңдарды өткізерміз екеуміз. Мына жалған жалған өмірде армандарға жетеміз. Әлі талай талай таңдарды өткізерміз екеуміз. Мына жалған жалған өмірде армандарға жетеміз.
uçadı kustay körgende özünde armanda kaldım armanay aytalmay sözümde körgende seni körgende seni mor benim şalçıldı dede künün sevlesinde sezimin sağan jetede yıldız jarıktında sağan jetede sağan jetede canım sendey mendey jandarga arnalar bul enim arnaladanım arnaladanım Dostlar Muhtar Hanzada. Bugünkü bağdarlamamızda hürmet dostlar kaverdin artınan kaver. Barlığı jalgasıp jatır. Endi bilmeyim qazır bizim sarapçılarımız ne aytatın. Men bul ännen öz basım taza kaverdi kördüm. Ütkeni Сейфуллин ағамыздың орындауында бұл енді дәлі талай талай тан. Бүгін кәдімгідей сөйтсем бұл әннің сөзі Muhtar орындаған кезде бір ерекше бір болған секілді. Ақберен Мырза, сізден бастағым келіп отыр. Өйткені сөзге мән беретін ақынсыз. Жалпы осындай нұсқа мен сөзі сізге қалай жетті жүрегіңізге? Мен Мұхтарды анау маңайын бәрін шаңғып топырлатып билететін әнші деп қабылдайтын шын айтқанда. Егер Мұхтар танымайтын болғанда қазақ эстрадасына бір керемет лирик әнші келді деп айтар еді. Мына музыка өзгертіп тұр. Рахмет аға. Және соны өте әдемі сезінген, жүрегінен өткізген және Зарина сияқты тағы да бұл әнді түп нұсқадан да жоғары алып шықты. Жалпы бұл кавер шоу емес, бүгін құбылыс шоу болып отыр мен үшін. Рахмет. Өте керемет. Рахмет аға. Нұрлан Сейфуллин Жолбарыс бағамыздың әніне жасалған керемет кавер екен. Мынау талай жастардың махаббатына арқау болатын ән деп айта аламын да мен мынаны.
Негизи мына орындаушылык шеберлик бул жерде керемет. Бул жерге негизи Мейрамбек биз сынауга келген жокпуз кой. Булар энди өзүмдүк орну бар анчылар кой баары. Мынау нагыз кавер деп айталам мен. Негизи каверди силер сүнүңүздөр. Бир эндер айтып атат да бирөөлөр. Ой, каверга келмейт. Каверга келмейт деп ул орындаушыга байланыштуу негизи. Мынау орындаушылык шеберлик дейт. Жалпы энди мына каверди мен мойындадым. Мен мойындадым Заринаны, мойындадым өзүмдү мойындадым. Sizin fikirleriniz var o yüzden barlığımız tam kaldırıp oturup öte kerimet kan. Ya ya tüsündürme deyip Nurlan Nespanov, Jeniz Hanım. Енді сіздің пікіріңіз. Дұрыс қой, дұрыс қой Нұрлан енді өзінің ойын жеткізіп отыр. Ал енді мына әнге келетін болсақ, Сейфуллин мынау арманға позитивті түрде қадам басса, Мұхтар бір космоста жүргендей басқаша арманға қадам басып отыр да. Жеңіс Сейфуллин досың ғой енді. Ол енді кәсіби музыкант қой, кәсіби музыкант болғаннан кейін кәсіби музыканттың, кәсіби композитордың әнін таңдағанына мен қуанып отырмын негізі. Өте керемет. Мұхтар, мен расында да жаңа Нұрлан айтпақшы, сені бұрын тек ана тойдың сондай бір әншісі ма деп ойлайтынмын ғой, иә. Қазір мен өзімнің саған деген ойымды, көзқарасымды кавер болды да менің ойымда да. Жеңіс, бір нәрсе айтып кетейінші. Бір нәрсе айтып кетейінші, Жеңіс. Мен Мұхтарды бірінші көргенімде әзілмен бүйтіп айттым да, Мейрамбек. Шаршама тек шаршама деп шықты да бұл өзі. Шаршап кеткен да, терлеп. Қасыма келіп отырып еді, тілін тістеп алған жоқсың ба дедім да мен. Ананың жылдамдығынан бар ғой. Шаршама тек шаршама деп тілін тістеп алған жоқсың ба деп айтқан болатынмын. Бірақ енді Мұхтар шынымен мен сенің баяуын айтатынын білмейді екенмін. Бірақ керемет. Мұхтар, мына әнді сен басқаша түрде нағыз 150% қайырсың. Жеңіс ханым, сіз білсеңіздер, Мұхтар алғашқы әндер орындаған кезде лирикалық әндерден бастаған. Оған бірталай уақыт жүріп, шаршаманы орындағаннан кейін барып, Мұхтар болып тұр. Шаршаманы танығаннан кейін қайтадан өзінің лирикасына қадам басып тұр. Шынымен енді мынау таза кавер болды. Әдемі болды. Таза кавер. Таза кавер болды. Рахмет. Мейрамбек Беспаев. Дұрыс айтады. Мұхтардан тап осы әнді тауып келеді деп ойламаппыз. Шыны керек. Бүгінгі біздің келген әншілер бірінен соң бір таңғалдырып жатыр, сол қуантып жатыр бізді. Кавер не екенін түсінеді және соны біліп келгеніне бірінен соң бірі бізді қайран қалдырып, бізді таңғалдырып жатқандарына ризамыз. Мұхтар, Мұхтар. Өте тамаша, өте тамаша. Құрметті достар, өйткені бұл біздің бағдарламамыздың тек небары үшінші әні. Алда қаншама ән шырқалады. Кавер нұсқасында, хабар телеарнасында. Мұхтар, рахмет. Жарайсың, Мұхтар. Өте керемет, керемет. Я, құрметті достар, біз бағдарламамыздың үшінші әнінде тыңдадық. Өте керемет болды. Мұхтар, рахмет. Ал бүгінгі бағдарламамыздың төртінші қатысушысы Төреғали Төрәлі. Төреғали, жалпы бүгінгі кавер шоуға алып келген алғашқы әніңізді айтып жіберсеңіз. Кавер шоуға алып келген алғашқы ән Ерболат Құдайберген ағамыздың орындауында болған Жұбан Молдағалиевтің «Мен қазақпын» деген атақты өлеңі. Төреғали, сенің де бүгінгі образың соған келіп тұр. Экранға назар аударайық, алдымен алғашқы нұсқа. Ашып тұрмын, мен қазақпын, мұңайып жүрген жүрегімде таныстым, мұң тілімен жалағанда жүрегім күн қаталап, қуанғанда күлкімнен түн төрген. Руым көп солардың аттарындай, мінезім бар таулардың қатпарындай, жырым бар бабалар хаттарындай, әжімім бар бейне. Жүрегімде таныстым мұң тілімен, жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн төрілген. Руым көп солардың аттарындай, мінезім бар таулардың қатпарындай, жырым бар бабалар хаттарындай, әжімім бар бейнеттің таптарындай. Қашан қазақ атандым мен азандап, әлі күнге білмейсің ей адамзат. Адамзат есіміне береді бала жасын, топы тасты шығыған кей азамат. Арын жолдам ал терде бала белде, ойын түбі теңіз ғой, бара берме. Шігір керек, шыр керек, жалау керек, қайрат түбі боп түгіл қара елге. Бүгінде сен мен қазақпын, мың тілден көп байрақтың бар, елім бар, жерім бар.
сенмен қалсақпын мың өліп мың тілген көк байрақтың бар елім бар жерім бар жүрегімде таныстым мың тілімен жылағанда жүрегім күн тұтылып қуанғанда күлкімнен түн түрілген мен қазақпын қырғыз ұл туысқаным бірге тартқан тарланның құйысқаным анамызда қара көз бір қыз бәлкім бөліп берген негізге уысынанмын мен қазақпын бір биік белеспін мен европада азияда емеспін мен аралықпын жетінші материктей бірақ барша адаммен тең үстінмін мен қазақпын байтақ елмін қайта тудым өмірге қайта келдім мен мұнда бір тілдім мән бөлмеске айта бергім келеді айта бергім бұл күнде сен мен қазақпын мың өліп мың тілден көк байрақтың бар елім бар жерім бар бұл күнде сен мен қазақпын мың өліп мың тілден көк байрақтың бар елім бар жерім бар сен мен қазақпын мың өліп мың тілден көк байрақтың бар елім бар жерім бар бұл күнде сен мен қазақпын мың өліп мың тілден көк байрақтың бар елім бар жерім бар бұл күнде сен мен қазақпын көк байрақтың бар елім бар жерім бар сен мен қазақпын көк байрақтың бар елім бар жерім бар құрметті достар Төреғали Төреәлі кавер шоу хабар телеарнасында мен осы жол бірден өздеріңізге назар бұрып тұрмын. Мейрамбек Беспаев. Қазақтың рухын оятатын әндерді таңдайтыны хақ қой. Сондықтан Төреғали жасай бер. Намысын бермейтін, сөзді бастан асырмайтын жігіт. Осындай қайсар жігіттер бізге өнерде керек. Өнерлі болғаннан кейін жан-жақты болу керек. Ол батырда болу керек. Ол өмірде жастық шақта басын тасқа да тауға да ұрады. Бірақ соның бәріне мойымай сахнада елдің рухын көтеріп жүрген Төреғалиға айналды. Бәрекелді, өте керемет. Жеңіс ханым. Бала Төреғалиді білемін, ақын Төреғалиді білемін, әнші Төреғалиді білемін. Бүгін рок әншісі Төреғалиді таңдым. Жеңіс рахаттанып не отыр? Жаңа зымыран болып ұшты Байқоңырдан. Одан кейін жаңа Қызылорда дедік. Қай жаққа барып келдіңіз? Космосқа барып келдіңіз. Космосқа барып. Енді Қызылордадан менің бауырым деп отыр. Бүгін рахаттанып отырсың сен, өте-өте рахаттанып отырмын. Өйткені мына жалпы Ерболат Құдайбергеннің осы әні әр қазақтың рухын оятатынан және де оны Төреғали сияқты әнші сөздің мәнін, мағынасын түйсігіңе жеткізіп орындайтын әнші оған рок басқанда кәдімгі рухыңды көтеріп мына әнге бүгінгі күні тағы да жаңа тыныс беріп тағы да бір қазақтың рухын көтеріп тастады. Төреғали, сен мықтысың, бар бол, аман бол. Ал Нұрлан Испанов, негізі мына кавер шоуға келген кезде репертуарды таңдап білу керек. Мынау енді Ерболат Құдайбергеновке көп-көп рахмет. Өзіміз сыйласамыз, өте кәсіби композитор, кәсіби музыкант. Мен оның өнеріне шынымды айтсам басым деймін. Мына Төреғалидің де өнеріне басым деймін. Бірінші альбомның тұсауын негізі мен кескем. Қайшы Мәлі де тұр негізі. Майра Ілиясова апайымыз екеміз кескенбіз негізі. Кавер шоу жасасын. Өте тамаша. Өте тамаша. Ақберен мырза. Енді Жұбан ағамыздың сөзін жазылған бұл әнге қандай музыка жазса да, қанша әнші орындаса да артық емес. Біріншіден. Енді Төреғалиді бәріміз жақсы көреміз. Мен ерекше жақсы көремін. Ақындығын жақсы көремін. Жігіттігін, азаматтығын бәрін жақсы көремін. Бірақ ақиқат одан қымбат. Мен кавер көрген жоқпын. Бұл басқаша орындап, басқаша болса кавер болып кетеді. Басқа деңгейде орындап шықты. Төреші ренжімей, кавер көрген жоқ.
Ya, құрметті достар, осындай тамаша біздің сарапшыларымызға қол соғып қошемет көрсетіп қояйық. Төрт тамаша пікірді білдік, бірақ енді қаз дауыс беретін көрермен оны бағдарламаның соңында білетін боламыз. Бірақ дәл қазіргі сәтте осындай бір рух көтеретін патриоттық әндердің көп болғаны дұрыс шығар деп ойлаймын. Солай емес пе? Мен қазақпын деп шырқайтын Төреғали Төреәлі. Қошеметтеріңіз, достар. Құрметті достар, міне төрт қатысушымыз өздерінің алғашқы әндерін шырқап өтті. Ал бізде енді қазір екінші әндерін шырқайды. Ұлан ғасыр. Екінші әнің қандай болды? Халықтың аузында жүрген тамаша әні. Тамаша. Тамаша деген ән көп. Сол қай тамаша? Тамаша той думан мен таң атырса. Ең бірінші тамаша. Ең бірінші тамаша. Дұрыс айтасыз. Олай болса алғашқы нұсқаны тыңдайық, экранға назар аударсақ. Тамаша той думан мен таң атырса, сол кезде жаныңда сен жан отырса, тамаша жексенді күн күл басында, тұнықтан балық аулап бал отырса, тамаша жексенді күн күл басында, Thank you.
Yakırmı dostlar, tamasha, tamasha, tamasha degen en tamasha bolgan sekildi. Men bir kaver nuskasın baykagan sekildimin. Meranbek Mırsa. Енді Ұлан ғасыр бауырымыз шында да өзінің стиліне келтіріп алады екен кезгілген әнді. Ол дұрыс. Сонда мына ән тамаша болды шынымен де сенің орындауыңда. Кезгілген жерде осы әнді енді сенен сұрайтын сияқты ма? Ана белые розы мен қасында осы тамаша жаңаған бар. Соның бәрі ертең сенің репертуарыңда бір тамаша әндердің бірі болады деп ойлаймын. Жеңіс ханым, сіздің пікіріңіз? Менің пікірім Ұлан ғасырдың Мейрамбек айтқандай, әндерді тек өз мәнеріне салады екен. Бірінші ән мен екінші әннің ортасында мен айырмашылық көрмедім. Бұлай келетін болсақ, Ұлан ғасырдың орындауында. Ал егер де тамаша әніне келетін болсақ, кавер болды. Бірақ мен басқаша жасаса деп ойлап едім. Нұрлан Еспанов, сіз не айтар едіңіз? Бұл өзінің стиліне қатты жол ашып отыр да, ал бұл кавер шоу деген бұған мүмкіндік болып тұр да, өзінің әнін танытып жіберу, өзінің стилін дүйім халыққа осы Мейрамбек арқылы, кавер шоу арқылы, өзіміз арқылы былай жол ашып халыққа танытып жіберу. Енді басында мен кавер көрген жоқпын бірінші әннен, бірақ мына тамашада кавер көріп отырмыз ғой, бірақ енді осы жеке сенің стилің болып қалыптасса, нұр үстіне нұр, осы әннен мен кавер көрдім жалпы, көрдім. Өте тамаша. Ал енді Ақберен Мырза, сіздің пікіріңіз? Мен жаңағы Ұлан ғасыр әнін айтып жатқанда ойланып отырмын да, бұл әке шешесінен тапсырма алды ма екен, ағаларынан тапсырма алды ма, сол 70-80 жылдардағы әндер тірілді деген сияқты. Бұл әзіл әрине. Мысалы мен өзімде 70-60 жылдарға деген сол заманға сағыныш бар да. Қазақ поэзиясынан, қазақ прозасынан, жалпы әдебиеттен алтын ғасыр пайда болған, Мұқағалилардан, Төлеген, Жұмекендердің, Фариза сияқты ұлы ақындарымыздың бір жарқырай көрінген кезең ғой. Сол кезге деген менде сағыныш бар. Мен соны ойлап отырдым осы әнді тыңдап отырған кезде. Ұлан ғасырдың болмысында да сол кездегі бір қазақилық, сол кездегі бір қарапайымдылық, сол кездегі бір жақсы нәрсеге деген іңкәрлік бар сияқты болып тұр. Енді жастардың бәріне тән нәрсе ол. Бұзылмасын деп ойлаймын. Мысалы мен қателеспесем, осы тамаша деген әннің сөзі Қадыр Мырзалиевтікі болу керек. Керемет ән және ұмытылып бара жатқан ән. Сондықтан бұны қайтадан жандандырып әкеп, сол заманға сағынышынан айналып тұрып кавер деп атайды. Көп рахмет. Жаңа ағамыз айтып отыр ғой. Жаңа ішінен айтты ма деп, сол жаңағы мен ұмытып кетіппін. Бұл тамаша әні менің марқұм әкемнің ең жақсы көрген әні болған екен. Сол үшін де осы әнді таңдап шықтым. Өте тамаша, өте тамаша. Қошеметтеріңіз, құрметті достар. Рахмет. Төлетіңіздер. Тамаша әні, тамаша бағдарламамызды біз одан арғай жалғастырамыз. Жаңағана бірінші әні тамаша болды. Екінші ән одан да асып кететін шығар деген ойдамыз. Өйткені осы кавер шоуда бірінші ән орындағанда кішкене енді бір осы әннен гөрі ана әнім жақсы ғой, оны екінші әнге ұстап тұрайын дейді ғой көп әншілер. Зарина, екінші ән? Райм Артурдың әні. Райм Артурдың әні. Бұл ән енді өздеріңізге ұнайды деп сенемін. Райымның енді әндері көп қой. Қай әні? Лате. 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 Жақсы, құрметті достар, Райымның орындауындағы нұсқаны тыңдайық. Алдымен экранға назар аударсақ. Фонари, горит Алмата, между нами расстояние, не беда. У тебя учеба, у меня работа. Я прилетаю в Алматы в эту субботу. После перелета кайфовая погода, потому что я тебя не видела полгода. Да, долго,
Знаю, это очень долго. Я так скучала по взгляду твоему родному. Прямиком в горы, прямо в Коктубе. Я расскажу, родной, как скучала по тебе. И судьбе скажу огромное спасибо, что такого короля мне подарила. Милый мой, время летит так быстро. С тобою в Алмате пролетели, как искры. Ты всегда близко, где бы я ни была. Ты в сердце навсегда. Холмс де тату атумен, серуэлли тунгау атумен, сенің салған әнді ұнатумен, сенің салған әнімді мен. Холмс де тату атумен, серуэлли тунгау атумен, сенің салған әнді ұнатумен, сенің салған әнімді мен. Естіледі Алматы қаласынан. Сендегі жылулықты сезбеймін басқасынан. Табылшы тапқасынан, табылшы тапқасынан. Ек өзіңе жарасар қылығың тәтті. Бойындағы сұлулықтың бәрін ұнатты. Тал секілді әдемісің қатты-қатты. Екеміздің жарық көшемен келеміз. Қолымызда тәттіладды мен. Серуінде түн қалмадды мен. Сенің салған әнді ұнатты мен. Сенің салған әніңді мен. Қолымызда тәтті ұнатты мен. Серуендіп түн қалмады мен. Сенің салған әнді ұнатты мен. Сенің салған әніңді мен. Қолымызда тәтті ұнатты мен. Серуендіп түн қалмады мен. Сенің салған әнді ұнатты мен. Сенің салған әніңді мен. Браво! Мен бұл әннен шынымен де кавер нұсқасын байқаған секілдім. Бір куплетінде вальс билеп, одан кейін кішкене бүйтіп билеп, одан кейін дей салатын. Ақберен мырза, сіз қандай пікір айтар едіңіз? Ойыңыз? Жаңа зал инновациясының көрініп отыр ғой енді. Қандай деңгейдегі ән екен, иә? Зарина бұған бір керемет, әдемі, қалың бояу жаға білді. Мен үшін бұл кавер болды, қатты риза болдым, жарайсың. Көп рахмет. Өте тамаша. Шынымен де Заринаның алғашқы әні де кавер, екіншісі кавердің кавері болды. Нұрлан Еспанов. Кавер шоудың дәмін сезіндім да мен. Негізі басқа образда көріп отырмын да Заринаны. Мен бұндай әндерді таңдайды деп ойламаппын негізі. Мен айтамын ғой, басқа жақтағы жаңалығы өзім сияқты жаңалығы тойға жақын әндер алып келе ма деген ой болып еді менде. Мынаның ішінде көп нәрсе көрдім. Мен бір тыңдаған кезде бір Ирина Панаровская әнін тыңдағандай болдым да баяғы. Менің уақытым әкеле берейінші, мына образың соған келіп тұр ғой. Кавер шоуға келгеніңе көп-көп рахмет. Дәл осы бағдарламаға Зарина, сенімен түскеніме мен қуаныштымын. Ой, рахмет. Көп рахмет. Өте керемет. Жеңіс ханым. Керемет, керемет. Жаңағы мына ән деген жалпы ән ады композитордан шыққан кезде ол аңылдап шығады, иә, нота арқылы өзінің мына санасына келген бір әдемі музыканы нотаға түсіреді, сосын оны өңдеуші жаңағы әнді киіндіреді. Әнді киіндіреді. Ал бүгінгі мына әнге бүгін жоғары деңгейдегі бір мода үлгісіндегі киім киілді мына әнге. Және де Зарина
Bizdin sağan degen köz qarasımız burundan da jaqsı, qazır odan da biyiktey tüstü. Ütkeni sen özünde bugünkü günü jan jaqtı körsete aldın. Basında sen Tina Turner bop şıqsan, qazır äniñnin bası Zarina Omarova bop bastaldı, soñı Shakira bop ketti ğoy. Өте тамаша, керемет. Пікір білдіріп отырсыздар, дөп түсіп отырсыздар. Мейрамбек Беспаев, Мейрамбек мырза, сіздің ойыңыз. Кавер, кавер, 150%-ға. Тамаша. Рахмет. Мен достарым, алпозарым жоқ. Халықтың жаңағы қошеметінен, ықыласынан байқалды. Қалай біздің Зарина сахнада құлпыратыны және кез келген әнді құлпыртатыны. Риза болдық. Рахмет. Тұрсынбек, бір ауыз айтып кетейінші. Зарина, сен мына әнді орындадың, қолымызда тәтті латамен, серуендеп түнгі Алматымен деп. Енді барлық ғашықтар латы ішіп кетпесе болғаны ғой. Мына кафелерге айтып қояйық. Негізі Зарина арқылы бұның бәрі. Зарина арқылы саған процент олардан мінекей. Көп рахмет. Зарина Омарова, шапалақ қошеметтеріңіз, құрметті достар. Ал біз жалғастырамыз 7-ші ән. Мұхтар енді жаңа Сейфуллин ағамыздың орындауындағы баяу әнді естідік. Енді тоқтама сен тоқтаманың бір стилінде бір ән болатын шығар деген ойда отырық. Өзім осы әнді таңдаған себебім Астанада бір 2 жылды жүрдім ғой мен. Сол кезде Ахмеде Есмұханов бір 2 жыл бұрын өмірден өтті. Ол кісінің әндері өте ерекше. Мұзарт ағаларымыз орындап шыққан Есіл ағады, Есіл ағады кеңінен тараған әндерінің авторы Бір тамшы жас деген әдемі әнін. Енді ол АВК тобынан естідік, одан кейін Рахат Тұрлыханнан естідік. Сол кісінің әнін қасында жүргеннен кейін көптеген әндерін алып қалдым, бұйырса жарыққа да шығарам. Осы бір тамшы жасты әрқашан көңілді ғып айтып жүрейінші деген ниетпен жақсылап жазып шықтым. Жақсы, құрметті достар, алдымен осы бір әннің алғашқы нұсқасын тыңдайық, экранға назар аударсақ. Ақша жүзің албыртып, от жалынды күйіп тұр. Ақша жүзің албыртып, от жалынды күйіп тұр. Мені жаным аңсадым, мұңға бөлеп жүзіңді. Жанарымнан домалап, бір тамшы жас. Шалым боп күйіп тұр, ақша жүзің албыртып, от шалым боп күйіп тұр. Мені жаным аңсадың, мұңға бөліп жүзіңді. Жанарыңнан домала бір тамшы жас үзілді. Асау сезім тереңнен, болар медау қайтадан. Жігерсіз деп өзіңді, енді қалай айтамын. Шысын тағыным, ерідімді езілдім. Мен өзіңе табынтар күшағының сезіндім. Мен өзіңе табынтар күшағының сезіндім. Мені жаным аңсадың, мұңға бөліп жүзіңді. Жанарыңнан домала бір тамшы жас үзілді. Асау сезім тереңнен, болар медау қайтадан. Жігерсіз деп өзіңді, енді қалай айталам. Жанарыңнан домала бір тамшы жас үзілді. Асау сезім тереңнен, болар медау қайтадан. Жігерсіз деп өзіңді, енді қалай айталам. Не
құрметті достар, Мұхтар Хансаданың орындауында бір тамшы жас. Бұл әнді мен енді мынандай кавер нұсқада орындайды деп тіпті ойлаған жоқпын. Мен тіпті ойламаппын, бұл әнге де билеп жүретін уақыт келе ме деп. Сөйтсем келді. Билейміз бе? Ары қарай енді біздің сарапшыларымыз не айтар екен? Мейрамбек Беспаев. Мен енді бұл әнді шынымен де мынандай варианты болады екен деп ұшықтысам түсіме кірмепті. Соны айтып тұрып қой, тіпті бұны мұндай кавер қылудың өзі де бір ерлік. Өте қиын негізінде, бірақ енді аранжировщиктер бәрі түгел қалай күшті жұмыс істеген, мынаның бәрі аккордтардың да бәрін алып келгені. Енді жарайды, енді кез келген әнді Мұхтар Ханзада орындай алады ғой енді. Бірақ енді мына әнді былай сындыру, мына бағытқа шығысқа алып келу енді үлкен еңбек. Және де енді бұған да кезінде Абық айтқан кезде де, кейін Рахат бауырымыз айтқан кезде де билеп жүрдік. Бірақ енді бидің де басқа түріне билейтін болдық қой, өзімізге ыңғайлы. Мына біздің оңтүстіктің жігіттеріне біздің иығымыз кетіп қалады ғой, таза бізге ыңғайлы қып әкеп бергеніңе рахмет. Жақсы кавер болды. Иә, әрине АБК тобы орындаған кезде жандарыңа жас толып деген мынандай бір енді мен ойлаймын осы бір екі жылдан кейін кавер болса бұл ән қандай болар екен деп бар ғой. Ал енді маған қарап тұрсың ғой, Жеңіс ханым. Мен тағы да айтамын, бүгін Мұхтарға деген көзқарасым 190 градусқа өзгерді. Өте ризамын, өте бір жақсы бүгін орындау болып жатыр. Мейрамбек айтқандай, бұл әнге енді өзбекше билейміз. Ана алдында шаршаманы қойшы деп жүрсің, енді мынаны қойшы бір тамшысын деп жүретін. Енді Мұхтар, бұл тамшыларға біз өзбекше билейтін болдық. Және де жаңа айттым ғой, Заринаның әніне жалпы әнді былай киіндіріп қарағанда Заринаның әні жоғарғы сән үлгісінде болса, сенің бүгінгі әніңнің көлігі өзбекше болды. Кавер керемет болды. Рахмет көп. Әрине бұл сөзімде мұң жоқ қой, бұл кәдімгі әнді ойлап отырсақ білуге де болады екен. Бізді осы уақытқа дейін андай бір мұңлы ән бе деп ойлап жүрдік қой, жандарыңа жас толып дегенге. Енді қуаныш, жас қуаныштан да келеді ғой. Әрине жас қуанғанда да көзіңнен жас келеді. Нұрлан мырза, сіз не айтар едіңіз? Жалпы сандықтың түбінде жатқан әнді алып шыққаның өте дұрыс болған. Сен енді Юлдуз Усмановамен орындауың керек негізі, ұсынып көруің керек. Біздің де әнді орындасын да олар. Дұрыс қой, сен өзің ұсыныс тастауың керек. Мына әнге мынандай стиль жарасады деп мен енді шынымды айтайын, ойлаған емес бар ғой. Ырзан Мұхтар, сен бар ғой кез келген әнді орындайтын азаматсың ғой. Рахмет. Жалпы кавер болды. Кавер болды. Кавер болды. Кавер болғанда кавердің атасы осы негізі. Жақсы, ал Ақберен мырза, сіздің ойыңыз? Иә, бәрін айтып қойды ғой енді. Келсем, мен Мейрамбек айтып тұр ғой, үш ұйықтасам түсімде көрмейтін едім деп. Мен төрт ұйықтасам түсімде көрмейтін едім. Иә, иә. Сосын өзбекше емес, бұл жерде жалпы шығыстың шығыс тұр. Шығыс. Ол жерде мына мың бір түн ішіне әкеп Европаның, Евразияның деп айтайықшы, Евразияның әнін өздерінің тілдерінде айтып берген сияқты болып сезіліп тұр. Сосын әртүрлі бағытта, иә, әртүрлі стильде. Бір кішкентай бір штрих, Қыдырәлі ағам, аға досым ренжімесін, Рахаттың да айтқан кезде мына жігітсіз деген сөзді жігітсіз деп айтатын. Ылғи да мен құлағым түрпідей тиетін, студент кезімізде естіп жүрген ән ғой. Соны Мұхтар қазақша айтты, жігітсіз деп. Соған риза болдым. Мұхтар, рахмет. Енді көрермен дауысын беретін бізікі тек жақсы деу. Кавер шоу, құрметті достар, Хабар телеарнасында. Достар, кавер шоу. Бүгінгі бағдарламамызда Төреғали Төреәлі екінші әні қандай екен? Қай әнді таңдады Төреғали деген баршамыздың қазір ойымызда сол сұрақ тұр. Жаңа Зарина ханым айтқандай, жалындап жасын оттай жайнап жарқырап шығып келе жатқан жастар көп қой. Мен барлығын құрметтеймін, барлығын тыңдаймын. Мирастан бастап Тұрарымыз бар, жаңадан шығып келе жатқан Ұлан ғасыр бар. Бірін айтпаса мен ренжімесін, Садыр деген бауырымның Ант деген өлеңін жазған болатынбыз. Енді сол өлеңді, сол әнді айту маған бұйырып тұр екен. Қазіргі халіме де
байланысты Құдай осыны маған бұйыртқан шығар. Рахмет, рахмет Төреғали. Жалпы балабақшада да, мектепте де Төреғали өте жақсы оқыған көрініп тұр. Кім сұрақ қойса, орнынан тұрып жауап беретінің бізді таң қалдырып тұр. Екінші сұрақтың өзінде. Ал енді алдымен біз қазір осы әннің алғашқы нұсқасын тыңдайық. Экранға назар аударсақ. Жүрегімнің ат бердім, шүкір Алла бақ берді. Болашақтың дәптерін жазып келіп бас зәріптерімен. Аққуымды атпадым, алдосымды заппадым. Жіберемін қалай, өткенгінің бұтпадым. Санадам сұрап, бір тұрып бір ғылап. Мен дене мың сынап, бір бөліп бір ғылап. Бердім, шүкір Алла бақ бердім. Болашақтың дәптерін жазамын бас әріптермен. Аққуымды атпадым, досымды да сатпадым. Кетіремін қалай балағымның батпағын. Санада мың сұрақ, пендеде мың сынақ. Шарықта бұлдырап, бір тұрып бір құлап. Бір күліп бір жылап, қалағанымды сұрап. Жаратқаныңнан жылып, алақаныңды жайып, ақырдың ойым. Санада мың сұрақ, пендеде мың сынақ. Шарықта бұлдырап, бір тұрып бір құлап. Бір күліп бір жылап, қалағанымды сұрап. Жаратқаныңнан жылып, алақаныңды жайып, ақырдың ойым. Көтер тәңірім, жасайын істің тәуірін. Адамның күні адаммен, көп досым кейде болғанмен. Істісі қайда қалғаным, бетперде киген жан жағым. Жалғаным білдім жалғаным. Санада мың сұрақ, пендеде мың сынақ. Шарықта бұлдырап, бір тұрып бір құлап. Бір күліп бір жылап, қалағанымды сұрап. Жаратқаныңнан жылып, алақаныңды жайып, ақырдың ойым. Санада мың сұрақ, пендеде мың сынақ. Шарықта бұлдырап, бір тұрып бір құлап. Бір күліп бір жылап, қалағанымды сұрап. Жаратқаныңнан жылып, алақаныңды жайып, ақырдың ойым. Санада мың сұрақ, пендеде мың сынақ. Шарықта бұлдырап, бір тұрып бір құлап. Бір күліп бір жылап, қалағанымды сұрап. Жаратқаныңнан жылып, алақаныңды жайып, ақыретің уайым. Браво! Төреғали, Төреғали! Құрметті достар, Төреғалидің орындауында бұл әнінде басқа нұсқасын естідік. Бірден сарапшыларға сөз бергім келіп отыр. Нұрлан Еспанов, сізден бастайыншы. Негізі бар ғой, Төреғали. Мынау енді шынымен қазақи нақышта айтылып та мына өлең. Қазақи нақышта да енді. Мен алдындағы тыңдағанда, мысалы, мен көңіл бөлмейтін бұл әнге. Мынау жалғыз өзі бір автокөлікте келе жатып тыңдайтын ән екен да. Ана айтады, біз мен бір жолы сұлама айтушы еді негізі. Мына ән біреуге 100 мың доллар қарыз болып отырып тыңдайтын ән екен деп та қайтарамын. Негізі Төреғали, өте керемет әнді естіп, кішкентайдан көзге жас та келіп қалды. Ішіндегі сөздері маған ұнады, жалпы стилде ұнады. Сенің осы қалай сақпат болмысыңнан келетін әндердің бірі екен. Мен алдында тыңдағанда ойлаған жоқпын бұны.
Бұндай болады деп. Мына кавер шоуға көп-көп рахмет. Көп деген әндерді насихаттап, осындай төрағали сияқты әншілерге беріп, дұрыс халыққа жеткізіп жатқанына ше негізі. Керемет. Ақберен мырза. Бірінші әнінде қалдамап едім. Бұл кавердің атасы деді ғой, деме? Бағана кім айтқан кезде? Мұхтар айтқан кезде. Оны кавердің бабасы деп айтар едім. Сосын төрағали өз ақын ғой. Мен шынымды айтсам, мына әнді естімегем. Естіген күнде бауырым ренжімесін, айтып жүрген түп нұсқаны. Бірақ мен сөзін түсінбейтін едім. Сөз өте керемет, кім жаса да. Соны Төреғали өзін жүрегімен айтып жеткізді. Және өзінің Төреғалиші айтты. Төреғалидің өзінің ішкі жан дүниесінде болып жатқан дүние мына әнді көрініс тапты деп қабылдадым. Сосын қазіргі мына образдың өзі әрине бағанағы мен қазаққа да жарасып тұр, бірақ мына әнге бір отан үшін жаны күйіп тұрған бір қазақ сарбазының бір мұңы бар сияқты болып тұрды. Өзін отан үшін бейбітшілікті керемет заманды Құдайдан тілеп тұрған қазақ сарбазының образы елестеді маған. Сондықтан Төреш жарайсың. Өте тамаша, тамаша. Мейрамбек. Шынында да жаңа Садриддин бауырымыздың орындауында былай емсеміз әр жерлерден құлағым шалып қалатын. Бірақ шынында да сөзіне үңілмей кетеміз ба? Сөйтіп жүреміз, ал енді қазір Төреғали айтқан кезде мен жүрегіме жетті. Сөзі шынымен де мықты екен, көзіме жас та келді. Рахмет Төреғали. Адам басына жігіт болған кезде жас күніңде басын тасқадап тауға дұрасың ғой. Жігіттің басына не келіп, не кетпейді. Бірақ сонда да жалын Құдайдан сұра, бәрінен бақ бердің Құдай деп қандай керемет жеткізе білген Төреғалиға мың алғыс. Төреғали өзінің тыңдармандарына, өзінің артында тұрған жанашырларына, өзінің армиясына бұны жастар қазір тыңдап жүрсе, қазір өзінің жанашырларына, өзінің көрермендеріне шын жеткізе білді. Бұл әннің демек аудиториясы кеңейді деген сөз. Бұл әнге шынымен де үлкен күш берді Төреғали. Рахмет саған, бар бол жаным саған. Жеңіс ханым. Түп нұсқасындағы Садриддин балапанымыз өзінше бір жақсы, үні де жақсы, қазіргі жастардың ортасында, қазіргі жастардың арасында кең тараған өзінің үнімен, әнімен белгілі азамат, және де әнін жақсы жеткізіп жүр. Бірақ жаңа Ақберен айтпақша, ол Садриддиннің ғана кемшілігі емес, бүгінгі жас әншілердің бір үлкен кемшілігі, бұлар сөзге дұрыс мән бермей ма, немесе сөзін дұрыс жеткізе алмай ма. Сондықтан да бұл әнді маған бір ыңырсып, бір жүрген боп еститін едім. Ал бүгін Төреғали бұл әнді санамызға құйып берді. Өзінің сөзін, ойын тіпті жүрегіменен жеткізді. Жалпы Төреғали біздің жаңа айттым ғой, бала Төреғалиді білетінем, ақын Төреғалиді білетінем, батыр Төреғалиді білем. Сондықтан да мен мына Төреғалидің бойындағы бүкіл қасиеті, мен жаңа бұл әнді естіген әрбір қазақтың жігіті төбесіне келетіндей қып жеткізді. Мына қазақта бар ғой, мына ер егіспей табыспайды дейді. Қазіргі біздің мына қоғамда ерлер азайып кетті ма? Бұрын егісіп алып, тапсып алып жүре беретінде қазір түсініксіз жағдайлар көп болды. Соның барлығына санасын бір оятатын әдемі әнді орындады. Мен бүгін Төреғали бауырымның бойынан Махамбетті де көрдім, Исатайды да көрдім. Бәрекелді, құрметті достар, енді Төреғали Төреәлі қазір енді көрермендер бір минуттардан кейін дауыс беретін болады. Әзірге Төреғали. Рахмет, қошемет. Рахмет, Төреш. Ал құрмет достар, бүгін 8 ән шырқалды. Керемет, орындалды. Керемет, қатысушыларымыз керемет. Әншілер, көрермендер бір қошемет көрсіп қояқшы. Жарайсыздар. Ал бірақ енді қаз көрермендер дауыс бермес бұрын, бүгінгі бағдарламамызда шырқалған 8 әнді бір еске салып көрсек.
қалам жалған өмірде армандарға жетеміз мұнға сақтым мұң өліп мұң келген жүрегімде таныстым мұң тілімен жылағанда жүрегім күн тұтылып қуанғанда күкімен түн түрілген тамаша тойды уман мен таңы атырса сол кезде жаныңда сен жан отырса тамаша жексен бүгін көл басында қолымызды тәттілаттым мен серуендеп түнгі алаттым мен сенің салған әнді ұнаттым мен сенің салған әніңді мен мені жаным аңсадың мұңға бөліп жүзіңді жанарыңнан домала бір тамшы жас үзілді асау сезім тереңнен болар медау қайтадан жігерсіз деп өзіңді енді қалай айтамын санада мұң сұрап пендеде мұң сынақ шарықтап құлдырап бір тұрып бір құлап бір күліп бір жылап қалағаныңды сұрап жаратқаныңнан жылып алақаныңды жайып Я құрмет достар, 8 ән бірінен бірі асып жатыр. Қазір көрейік, олай болса, құрметті достар, құрметті көрермендер, ұялы телефондарымызды алайық. Ұнаған бүгінгі бағдарламамыздың кавер нұсқасында қай ән сіздердің көңілдеріңізден шықты. Олай болса, дауыс беру басталсын. Я бүгін, құрметті достар, көрермендерге де оңай емес. 8 әнде 8 кавер нұсқасында болды. Хабар теле арнасында, алдағы уақытта YouTube арнасынан көрген кезде, әр әннің өзінің тыңдарманы қазір байқап отырсаңдар табылып жатыр. Көрермендер өзінің бүгінгі осы тыңдаған 8 әнге қай ән көңілімізден шықты деп дауыс берсе, ал олай болса, құрметті көрермендер, дауыс беру тоқтатылсын. Дауыс беру тоқтатылды. Ал бірақ, көрермендер, сіздерге көп-көп рахмет. Және мен қазір келген біздің достарға, біздің осы керемет талантты әншілерімізге сөз бергім келіп отыр. Өздеріңіздің де әндеріңіз жақсы болды, бірақ менің осы әріптесімнің ән орындағанда мен кавер нұсқасын көрдім деп, кімнің әнін айтар едіңіз? Ұлан ғасыр, сенің ойынша жалпы кімнің әнін ұнатсаған? Енді ағаларымыздың, әпкеміздің барлығының әні ұнады әрине. Мен өзім осы кавер шоу бағдарламасына осындай ағаларымыздың алдына келгеніме өте қуаныштымын. Осының өзі маған бір қалай айтсам болады. Бір жетістік. Сондықтан барлығы әндер ұнады. Көңілден шықты әрине. Жақсы. Зарина. Екі ән айтса бола ма? Болады. Болды. Онда Мұхтардың әні, екінші әні және Төреғалидің ант әні. Өте керемет, Мұхтар. Осы жүрекке жеткен әндер антпен осы. Зарина ханымның бір ерекше жасаған жағына таңдауы, орындауы мүлдем басқаша болды. Ұлан ғасыр бауырымыз көзінің стиліне салған бәрі ұнады. Бәрі керемет. Өте тамаша. Төреғали, сенің ойыңша. Осы кавер шоу бағдарламасы хабар арнасынан көрсетіле бастағаннан бастап мен тұрақты көрермен деп айтсам болады. Жалпы қатысып жатқан әншілердің барлығы ешқайсы осал емес, талғамы бәрінің биік, әрқайсы әртүрлі жаңалық алып келіп жатыр. Бүгін менімен бірге қатысып жатқан жандардың өзі басып озды деп айтсам болады. Ұлан ғасырдың өзі қандай керемет қайрат көрсетті, энергия көрсетті. Мен өзім бауырым болғаннан кейін кішкене өзіме қат жақындатпайды осы өзі бірдің істесінші деп тәрбиелеп жүрген түрмеді ғой. Сол бүгін жақсы нәтиже көрсеткіш көрсетті. Енді арпа ішінде бір бидай дегендей Зарина ханымға мен жолымды берем. Егер бұл жарыс болған болса, дауыс болған болса, ең күшті болғаны
Жанарыңа жаз төлүп деген әнді 6-8 форматқа салып, ритмге салып, Мұхтар Ханзада бүгін өте керемет жаңалық көрсетті. Рахмет. Я, бұл біздің енді қатысушыларымыздың пікірі. Енді бүгінгі бағдарламамызда өздері енді әр әнге пікірлеріңізді білдіріңіздер ғой. Бірақ осының алдында бағдарламада да барлығы 4 ән айтады, 3 ән айтады. Бүгін бір әніңізді айтыңызшы. Бір ән. Осы ән мен үшін кавер болды деген. 2-3 нұсқа емес, біреу ғана. Ақберен мырза, сіз үшін. Маған Зәринаның айтқан зымыран ұнады. Зымыран. Нұрлан Еспанов, сіздің ойыңызша. Мұхтар, мен Төреғалимен келсем негіз бар ғой. Жанарыңа жас толып болды ғой. Мұхтар. Жеңіс ханым. Зымыран. Зымыран. Мейрамбек Беспаев. Менің ойымша ант болды. Ант. Төреғалидің орындауында. Жақсы. Сарапшыларымыз пікірін білдірді. Қатысушыларымыз да өздерінің керемет пікірлерін көрермен дауысын берді. Достар, кавер шоу хабар телеарнасында біз жалғастырамыз. Енді бүгінгі бағдарламамыздың үздік кавер нұсқасында қай ән болғаны тіпті барлығымызға қызық болып отыр. Бұл бүгінгі бағдарламаның жалпы көрермен кімге дауыс берді екен деген ой ғой. Экранға назар аударайық. Бүгінгі бағдарламамыздың кавер нұсқасында қай ән шырқалған экранға. Сонымен құрметті достар, мына әзірге зымыран басып келе жатырған секілді, бірақ қазір латте де қалатын емес, бірақ латте асып бара жатырған секілді. Зарина Омарованың орындауында Райм Артурдың әні латте. Көрерменнің таңдауы болды, бірақ зымыран да қалып тұрған жоқ. Өйткені екеуін де орындаған Зарина Омарова. Қошемет көрсіпай, құрмет достар, тіпті Зарина, қай әніңді шырқасаң да қазір екеуі де жеңімпаз болып тұр. Заринаға қошемет көрсіпай, құрмет достар. Шынымен де бүгін Заринаның басқа қырынан көрдік. Ал бұл бағдарма мақсаты осы. Өйткені бұл кавер шоу. Біз сіздермен қоштаспаймыз, құрметті достар. Ал бүгінгі бағдарламаның үздік әні деп таныған көрермендердің таңдаған әндеріңіз. Зарина, қай әніңізді шырқайсыз? Зымыран. Зымыран. Ерекше әлемің, шүріке әнедің, бойылсыз өмірдің, сен келіп сәндедің. Әнімнің әуені, өзіңе дәмелі, шын сезім бақыттың, тек саған тән еді. Жанымның айқайын, тек саған айтайын, оғынсам қасыңда боламын әрдайым. Сөзіме сен менің, сен ғана керегің. Өтеде аз уақыт айналдың барыма боламын қасыңда сезімді жасырма қолымнан ұстан ұшам десең алысқа сезім зымыран қолаштайды ғарышқа дәл осы тұста жақында емес алыста болғаннан соң ғашық қолымнан ұсташы қолымнан Сәніңе, сен бердің әніме, айналдың кез
Çay.